Биылдан бастап азапталарға қатысты істі прокуратура тергеп тексерет. Қазір азапталардың алдын алу мақсатында барлық құқық қорғау органдарымен түзету мекемелеріне бейне бақылау орнатылып жатыр. Ал ұсталған азаматтар үшін арнайы кабинеттер жасақталған. Облыстық прокуратурасының арнайы прокурорлар басқармасының бастығы Лазер Тайлақ ұсталғандар туралы дереу туысқандарына хабарланатынын айтады. Сотқа дейінгі тергеп тексеру және жазаны орындау сатысында азаматтардың конституциялық құқықтары мен бостандықтарын сақталды, қамтамасыз ету жөніндегі нұсқаулықты бекіту туралы бірлескен бұйрық жасалып күшіне енді. Тергеушіден басқа өкілеттігі жоқ тұлғалардың жеткізілген азаматтар мен қылмыстық құқық бұзушылықтардың мән-жайлары бойынша қандай да бір сөйлесу, әңгімелесу және сұрақ қою жүргізуге тыйым салынған. Азаматтарды ұстау, жеткізу және алып келу негізділігімен заңдылығын қамтамасыз ету, сондай-ақ азаптаулар мен басқа да қатаң адамгершіліксіз немесе намысты таптауға жол бермеуге аумақтық құқық қорғау органдарының басшылары мен жеке жауаптылықтары бекітілді.